Kostanay oblasının Baganalı ауылына өрт жету қаупі сақталып отыр. Ауыл тұрғындарын эвакуациялау жұмыстары аяқталды. Дәл қазіргі жағдайда тікелей эфирге шыққалы тұрған осы өңірдегі тілшіміз Мағауия Қалиев айтып берсін. Мағауия, сіз тікелей эфирдесіз. Армысыздар, жаңа қазірде ғана осы орман өртін көзімізбен көріп қайттық. Мынау Бағаналы ауылынан шамамен 3-4 шақырым жерде. Міне өздеріңізді көріп отқан шығарсыздар. Кәдімгідей алапат өрт болып жатыр. Негізінен ағаштың төменгі бөлігі шөптер жанып жатыр. Егер сол жоғары жағына ауса, оны сөндіру тіптен қиынға соқпақ. Бір жерін тоқтатып жатса, екінші жерден бұрқ ете қалады. Басты кедергі өрт ошағына қалың орман арасымен жету қиындығы. Сондықтан өрт сөндірушілерге су шашқыш құрылғыларын 500-700 метрге дейін бір-біріне жалғап тартуға мәжбүр. Жол жоқ, сосын су тез бітіп қалады. И сол қолмен, хлопушкамен, сонымен өшіп. Мынау тілсіз жау мен тілсіз жауға қарсы күресте өрт сөндірушілердің жанкешілігіне өзіміз куә болдық. Олар айтады, бір жағын тоқтатып жатса, екінші жағын бұрқ ете қалады дейді. Яғни бой бермей жатыр. Рукав жетпейді өзімізге. Енді артынан қуып жатырмыз оттың. Кішкене қиындық тудырып жатыр сол жағы. Бағаналы ауылында 300-ге жуық тұрғын бар. Бүгінде олардың басым бөлігі эвакуацияланған. Қазір шамамен 10 шақты отбасы қалып отыр. Олардың өзі буынып, түйініп дайын отыр. Мендегі бар ақпарат осы. Студия. Рахмет, Мағауия. Қостанай облысынан бізден бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Мағауия Қалиев.